жамбыл облысында кальций қосылған сода өндіретін зауыт салу жоспарланған бұл туралы бүгін Елдірім холдинг компаниясы басқармасының төрағасы юксел Елдірім елбасы Нұрсултан Назарбаев назарбаевпен кездесу барысында айтты тараптар химия өнеркәсібіндегі инвестициялық жобаларға қатысты мәселелерді және оларды іске асырудың перспективаларын талқылады бұл ретте илдырым холдинг компаниясы басқармасының төрағасы қазақстанмен ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі екендігін жеткізді